Ал үлкен аға студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Бірден бастайық. Неге космонавт емес, неге актер емес, неге тракторшы, неге малдәрігер? Енді өздеріңде енді ауылдың балаларысыңдар ғой. Ауылдан шықтыңдар. Біздің көзімізді ашып сол кезде көргеніміз әкеміздің тракторы. Сол трактордың ішінде отырып, сол тракторды жүргізу бала кездегі арман. Таң қалатынбыз, жақсы көретінбіз. Экскаватор, неше түрлі тракторлар бар ғой, бульдозер, дата дейді. Соларды көріп, енді қазіргі де емес қой, қазір неше түрлі машиналар бар, машина айдағысы келеді. Енді тракторды сол кезде сол бала арман шығар енді айтылған енді. Мал дәрігерші. Мал дәрігерде ол кезде білесіздер ма? Малды емдейтін ешкім жоқ. Авторитетті мамандығы еді, жан-жақ қонаққа барады. Енді оның қаншалықты сол кезде беделі мықты екенін енді мен бала кезімде білмеймін ғой, бірақ жаңағы малдардың арасында жүргеннен кейін ауылда мал баққаннан кейін, мал баққанда енді өзіміздің мал болды, сол малшылар болды жаңағы. Бір жағынан сол әкеміздің де шешеміздің де сол несі болу керек. Ауылда кенжесі болғаннан кейін жаңағы үйде қалу керек қой шаңырақта кенже бала. Сол бірдеңе алып мал дәрігерге алып қалғысы келді ме екен? Соған қарағанда енді актер боламын деген шешімді қабылдаған кезде қалай қабылдады? Мен негізі тракторист боламын деген арманым сол кезде бала кезде қалған ғой. Ал бұл мал дәрігерді үйдің іші әкем мен шешем сол мектеп бітіргенше ата-анаңыз қалады ғой. Арманымды қадағалап жүр. Ол мен келіп Азвиға тапсырдым. Одан енді жол болған жоқ. Одан кейінгі енді мынау неде мектепте білесіңдер ана өнерлі кружоктар бар ғой. Үйірмелер иә сол кезде белсенді болдық. Сол белсенді болып жүрген кезде Бекжан Тұрысты білесіздер актер. Біздің ағамыз болып келеді жақын. Сол ауылға келеді оқып жүрген кезде мені көреді жаңағы нелерден дайындап өзі сол неге театр жүргеновке актерлыққа. Одан менің әке шешем жаңағы Азвиға тартады, бұл театральныйға тартады сөйтіп. Азвиға тапсырып, содан ұшып, сол арманымның бір жағы ауды жаңағы. Ол кезде әуез театрлар ауыл-ауылға келетін, спектакльдер қоятын, сол спектакльдерін көретін, сол кездегі бір тағы да басқа бір негізі. Баланың армандары тұрақсыз болады ғой кішкентай кезде. Ананы армандайсың, мынаны армандайсың. Кинодан иә, кино бар жаңағы. Солардың бәрі жүрегімізге ұялып, сол өнер жағына кеттік енді. Керемет. Бұйырған кетпейді деген осы шығар. Қанша тракторшы шығарғысы келсе де, мал дәрігер болғысы келсе де әйтеуір. Актер болып бірақ шықты енді. Тамаша. Енді алдында бізге Сайдау аға келкетіп айтты. Ерлан аға қазір ән айтып жүр, бізге ән айтуға рұқсат бермейді. Жеке айтқызбайды дейді. Жеке айтты, сізге де Ерлан аға тыйым салды ма ән айтуға? Олар кімдер десең? Олар бәйтерек тобының әншілері десең? Біз енді қазір көп сұрақтар осы жағынан қойылады. Неге бәйтерек тобы жоқ? Жалпы енді біздің негізгі мамандығымыз актер болғаннан кейін, сахнада болғаннан кейін әнді қосымша алып жүрдік қой. Хобби ретінде. Ал жалпы қазіргі сол үлкен сахнада, киел сахна дейміз өзіміз. Оны дәуірін өзіңде білесің. Сол сахнаны, театр сахнасын көбірек сүйгендіктен ба, махаббатымыз сол жаққа көп тартқандықтан ба, үшеумізде қазір сол театрдамыз. Алғашқы көрермен қошеметіне бөленіп осы нағыз осы өнеріңнің жанғанын көрген кез қашан болды? Алғашқы үлкен сахналыңыз қайсы еді? Менің алғашқы ең бір осы өнерде осы қол жететін нәрсе әлі алда ғой, біздің жасайтымыз алда. Болдым, біттім деген күні актердің ол өлген күні дейді негізі, сондай бір сөз бар. Осы институтқа бітіріп кеп осы Астанаға жолдамамен келген кезде Дәурен өзің білесің, осы жыл сайын республиканский фестивальдар болады Астанада, театральный фестиваль. Сол кезде Ғабит Мүсіреповтің 100 жылдығы болу керек, неде Қызылжар қаласында болды. Сол кезде Мольердің Скапен айласы деген спектакльді апарды. Өзім институт бітіріп келгеніме бір жыл. Сол кезде барып жаңағы ең үздік ер рөлін сомдаған үшін деген номинацияны берген кезде, өзіміз жаңадан келіп жатқан кез, үлкен актерлар да ол кезде сол кезде жюриде Асанәлі Әшімов,
Исмухан аға Обаев, солар сондай үлкен-үлкен кісілер, Мамбетов бар, Азербайджан Мамбетов. Осы кісілердің бағасын алған кезде, мен шынымен бір дұрыс өзімнің қалаған, армандаған мамандығыма бір қол жеткізген не кішкентай бір жаңағы жарығы жанған сияқты сезім пайда болды. Сол кезден бастап менің адамға ары қарай жұмыс жасауға, ары қарай талпынуға бір күш берген сияқты болды. Бұл енді менің 21 жаста мекен, осы өнердегі ең менің тырнақ алды жаңағы өзімнің жаңағы жетістігім. Актерға осындай кезде үлкен фестивальдерде бұндай нәрсе алу шынымен де үлкен жетістік. Сол кезде мен шынымен де дұрыс таңдаған екенмін ғой деген ой болды менде. Біз енді кішігірім қонақтармен бір ойын ойнайтын бір әдетіміз бар еді. Ойнайық? Асық ойна білем кетейін енді. Оның бәрін жақсы білемін мен. Онда сіз жақсы білмейтін не бар екен десек. Біз кішігірім бір тапсырма актер болғаннан кейін енді сізге образдар. Образдар айт. Мөлдірме шақ осы әрқашанда сүйсініп жүреді осы. Дәуренің ойнай деп мақтап қойшы. Енді бүгін сүйсініп қайтса, біз сізге қазір бір екі шумақ тақпақ береміз, өлең береміз. Сіз ол өлеңді әртүрлі образдарды айтамын, сізге сол образдарға еніп айтып беруіңіз керек. Қалай келісіз бе, дайынсыз ба? Дайын. Құрметті көрермендер, біз Нүркен ағамызбен тамаша ойын ойнаймыз. Бізден алыстамаңыздар. Бізде бір Жеңіс Елпі өлең бар. Түйе-түйе-түйелер, тұзын қайда түйелер, Балқан таудың басында, балдар қоян қасында. Осыны сіз және де екінші шумақ өлеңмен кішкентай көжекпін, қорқығымыз өжетпін, маған зорға тигені үлкендерден кезектің. Енді сізге 5 образ беріледі. Сол 5 образда, бірінші өлеңді бір образда, екінші өлеңді екінші образда. Қандай? Мен сізге образдарды айтам. Айтасың ба? Бәрекелді. Бірінші өлең, біреуді қорқытып оқу керек дейді. Түйе, түйе, түйелер, тұзын қайда түйелер, Балқан таудың басында, балдыр қоян қасында. Бәрекелді. Екінші шумақ ауысамыз. Лирикалық бағытта жігіттің қызға махаббат туралы сөз айтқаны. Мен кішкентай көжекпін, қорқақ емес, өжетпін. Маған зорға тиген ай үлкендерден кезектің. Келесі образ өзі қорқып тұрғандай оқысаңыз. Өзіңіз қорқып тұрсаңыз, жаңа қорқып тұрсаңыз, енді өзіңіз қорқып тұрсаңыз. Мөлдірден қорқсаңыз болады. Түйе, түйе, түйелер. Тұзың қайда түйелер. Балқан таудың басында, балдыр қоян қасында. Енді автобустың кондукторы. Мен кішкентай көжекпін, қорқақ емес өжетпін, маған зорға тиген ай үлкендердің кезектің. Бәрекелді, енді соғысы қатты қуанып оқу тиіс. Мен кішкентай көжекпін. Мен кішкентай көжекпін, қорқақ емес, өжетпін, маған зорға тиген ай үлкендерден кезектен. Қошемет, қошемет, қошемет. Міне, бес образды тамашаладыңыздар, міне қысқа, бір минуттың ішінде. Қорқу образының алдында біз өзіміз қорқып отырдық, байқадым ба? Әлі ойнамады біздің кейіпкер, бірақ біз өзіміз қорқып отырдық. Бұл енді нағыз үлкен тәжірибенің, сол үлкен еңбектің арқасы деп ойлаймын. Көп рахмет, таңертен осылай уақытыңызды бөліп, уақыт тығыздығына қарамастан осы көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін келіп отырғаныңызға. Сізге шығармашылық табыс, жаңа белестер тілейміз. Ал енді құрметті көрермендер, осындай әдемі көңіл күйде біз сіздермен қоштасамыз. Әрқашанда әр таңыңыз күн бастармен басталсын. Сау болыңыздар.